Қарағанды облысы Осакаровка ауданында соңғы борандарда 28 елді мекен жарықсыз қалды. Тұрғындар электр желілерінің тозығы жеткенін айтады. Салдарынан ауыл тұрғындары суға да зар болып қалады екен. Себебі жарықсыз істен шығатын насостар су сормайды. Өзекті мәселені бір жақты қылуға аудан билігінің қауқары жоқ. Желілерді ұстап отырған жеке компания 80%-ға тозған құрылғыларды жаңартуға шама жетпейді деп отыр. Сондықтан мемлекет көмегінсіз күндері қараң екенін мойындайды. Если бұл кісінің қолынан келмесе, онда берсінде басқа компанияға бергізді, қолынан келмейтін болса. Жылдар бойы жарыққа жарымаған Осакаров ауданының тұрғындары мұның зарын әбден тартық деп отыр. Айтуларынша, өңірде Құдайдың құтты күні қуат көз сөнеді екен. Оның артынан су да, интернет желісі де жоғалады. Сет жоқ болды, үй өртенді, пожарныйлар жете алмай қалды. Ешкім хабарласа алмады. Почему? Потому что бізде сет болған жоқ. Су өшіретін су болмай, халық қармен өшіріп алды. Осындай жағдайға жеттік. Осакаровка ауданының музейінде кісі угар етіп қайтыс болды. Тоже сол боранда. Потому что свет болған жоқ. Аудандағы жарық желілері соңғы 10 жылда жаңартылмаған, алайда тарифтің құны өзге өңірлерге қарағанда анағұрлым қымбат дейді Қараша. Аталған мәселені тұрғындар аудан билігіне де жеткізген, бірақ ондағылар жарықтың мәселесін шешу қолдарынан келмейтінін айтады. Бұл енді частный компания. Жаңағы 90 жылдарда жаңағы сатып алған бұл компания. Сондықтан бұл мәселені тек қана республика шешеді деп ойлаймыз. Бұл енді бізден қолымыздан келмейді, облыстан қолымыздан келмейді. Бұл енді частный ғой. Ол жаңағыдай мемлекет оны сатып алу керек жалпы барлық. Меншік иелері аталған мәселені біледі. Сөздерінше желілер 80%-ға ескірген. Оған былтырдан бастап қаражат бөліне бастапты. Биыл ақша бөлу жағы әлі мақұлданбаған, дегенмен жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп отыр. Желілер әбден ескірген, салдарынан жаңа жылдан бері 40 рет жарықтың сөнуі болды. Оны анықтау үшін 6-7 рет айдалаға шықтық. Сондай-ақ бізде кадрлардың жетіспеушілігі бар. Аудан бойынша 30 маман керек. Жас мамандар аудан басына жұмыс істеуге келмейді. Бұл да қиындық тудырып отыр. Соған қарамастан жөндеу жұмыстары биыл да жүреді. Бірақ Осакаров ауданының тұрғындары сансылдауға сенуден қалған, сондықтан мәселе мемлекет деңгейінде бақылауға алынса екен дейді. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды облысынан.